Қыздар, пикниктің сезоны басталды. Ал ол дегеніміз дәмді сушилар және ол сушилар міндетті түрде біз суретке түсіргенде әдемі болып түсетін және ерекше болуы маңызды. Ал бұл жолғы менің таңдауым Сейка Сушидан заказ бердім. Шынымды айтайын, қыздар, 3-4 суши жегеннен кейін сразу тойып қаласыздар. Көлемі үлкен, ішіндегі начинкалары өте көп. Және мына тұрған сет «Пикник» деп аталады. Бағасы 9000 теңге. Мынау енді 3-4 адамға смело жетеді. Ішінде екі түрлі жареный роллы болады, креветки, фри, картофельные шарики, кальмара және екі түрлі соусы да бар. Өте тиімді баға және мынадай ерекше бокстарды мен басқа жерден көрмедім. Сонымен қатар көзіміз тоймай, қасына екі сушиді да заказ бергенбіз. Және 3500 теңгеге мынадай суши бургер деген де бар екен, оған да тапсырыс бердік. Суши бургердің тек жартысын жесеңіздер, соның өзіне тойып қаласыздар. Күн уже жылынды. Пикник ұйымдастырып, ерекше дәмді суши жегіңіз келсе, осы видеоны сақтап алыңыз және бірге заказ беріп жегіңіз келетін құрбыңызбен бөлісіп қойыңыз. Сонымен қатар менің парақшама тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Сіздер үшін пайдалы обзорлармен бөлісіп отырамын.